Қайырлы кеш, қымбатты көрермен, тікелей эфирде Алматы облысының қорытынды жаңалықтары студияда Ернұр Медет, сурда аудармада Айгүл Жұмашқызы. Ауыл шаруашылығына мемлекеттік қолдау артат, әсіресе суару жүйелері басты назарда болмақ. Бұл туралы Алматы облысының әкімі Марат Султанғазиевтің Балқаш ауданына сапарында мәлім болды. Ол Күрішті аймақта атқарылып жатқан түрлі сала жұмыстарымен танысты, әрі шаруа қожалық иелерімен және жергілікті тұрғындармен жүздесті. Тақырыпты тілшіміз толықтырады. Өңірге сапарында Марат Елеусізұлы әуелі Топар ауылындағы дәрігерлік амбулаторияға аялдады. Аталмыш нысан 1982 жылы пайдалануға берілген, әу баста 50 төсекке шақталған аймақтық аурухана мәртебесін елепті. Кейін қажетке қарай 10 төсекке қысқартылған. Десе де аталмыш емханаға жабылу қаупі төніп тұр. Себебі амбулаториялық қызмет көрсетуге тұрғындар саны жеткіліксіз. Ал көршілес Желторанға ауылында денсаулық сақтау мекемесінің жеке ғимараты жоқ. Ауылдықтар ақылдаса келе жұмыс істеп тұрған амбулаторияға аймақтық мәртебесін қайтаруды ұсынып отыр. Облыс әкімі бұл ұсынысты құптап, 3800 шаршы метрлік ғимаратты қалайда тиімді жолмен игеру қажет деді. Біздің Топар ауылы мен Желтораңғы ауылын, Бала Топар ауылын бәрін қосып, ол жерден дәрігерлік амбулатория ашсақ деген ойымыз бар. Енді соған жұмыс жасауымыз керек. Енді мына үлкен ғимарат бүгінгі күні 700 квадрат метрін біз бүгінгі күнге как дәрігерлік амбулатория ретінде қолданылып отырмыз. Проблема өте көп. Өйткені бұл жерге жақсы ремонт керек. Енді құрылыс жұмысын жақсы өткізуіміз керек. Орайлы сәтте облыс әкімі осы ауылдың тұрғыны алтын алқа иегері алтын құрсағана Махира Мойханның шаңарағына да бас сұғып мерейлі мерекесімен құттықтады. Сый сияпатын ұсынды. Күтпеген құрметті қонақты қарсы алған кейуана аймақ басшысына өз алғысын айтып ақ батасын берді. Заманымыз тыныш болсын, жұмыстарың алға баса берсін, бақытты болыңдар. Келгендеріңе рахмет Алла. Мен сияқты 84-90-ға келіп халыққа қызмет етіп, абыройлы өмір сүре беріңдер жаным. Алла Акбар. Амин. Осыдан кейін өңір басшысы ауыл тұрғындарымен жүздесті. Балқаш ауданы облыстағы ең ірі аграрлы аймақтардың бірі, яғни ақ күріш пен жоңышқа және мал шаруашылығымен айналаға аты шыққан құтты мекен. Айта кетсек, 2023 жылы ірі қара мал басы да өсіп 96 мыңға жеткен. Бұл туралы аудан әкімі өз есебінде мәлімдеді. 2023 жылы ауданымызда әлеуметтік экономикалық дамуға бағытталған жұмыстар жүзеге асырылып, жыл қорытындысы бойынша экономикалық даму тұрақты өсті. Президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлының әділетті Қазақстанның экономикалық бағдаратты Қазақстан халқына арнаған жолдауында туындайтын міндеттерді орындау бойынша ауданымызда нәтижелі жұмыстар жүргізілді. Бұдан әрі кездесу сұрақ-жауап форматында өтті. Шаруалар тараптан малға итқұс шабу жағдаяттары жиілеп кеткені, оған дер кезінде шара қолданса деген өтініштер айтылды. Сонымен қатар елді мекен жолдарының сапасы мен газдандыру мәселесінің ақсап тұрғаны да сөз болды. Сәйкесінше аудан әкімі Ақжар, Аққөл, Үшжарма, Бура, Береке сынды ауылдарға көгілдір отын жеткізу бойынша жобалық сметалық құжаттама жасалып жатқанын тілге тиек етті. Жол мәселесі бойынша Топар, Бала Топар және Топар Қаншеңгел бөліктерінің мәселесі бұл шешіп беретінін жеткізді. Ал Марат Султанғазиев қасқырларға қатысты сұрақты өз бақылауымда ұстаймын деді. Әрі сапар барысында аймақ басшысы ауылдық білім беру мекемелеріне де бас сұқты. Жауаптыларға бар мүмкіндікті пайдаланып, оқушылардың бос уақытын тиімді ұйымдастыруды тапсырды. Әрі мерекеге орай мектеп ұстаздарына да жылы лебізін арнады. Көктем келе жатқан 8-ші Наурыз мейрамымен құттықтаймын. Атынан, облыс активінің атынан, ұжымның атынан, біздің аппараттың үлкен мереке жыл сайын енді барлығымыз күтеміз. Биыл сәтті болсын ауылға келдік. Ауылдың жағдайы былай қарасақ жаман емес, жақсы. Істеліп жатқан жұмыстарда көп. Енді әрине оның істейтін адамның қолы мен басы сол себептен оның. Осыдан кейін арнайы топ шаруа қожалық өкілдерімен кездесті. Облыс әкімінің орынбасары Алмас Батанов біздің облыста су үнемдеу технологиясын қолдану пайызы ең төмен екенін жеткізді. Сонымен қатар шаруаларға мемлекеттік бағдарламаларды тиімді пайдаланып, тамшылатып суару әдісін жаппай енгізуді ұсынды. Біз ауыл аумағы бойынша бізде биылғы қазіргі
17-6 миллиард тенге қарастырылып отыр. Былтырғы жылда қалған 3 миллиард тенге бар. Соның барлығын біз қазір бірнеше проекттер жасадық, жобалар. Сол жобалармен таныстырып өтейін және де сол жобаларды мына халықтың жеткізгенде соны түсіндіру жұмыстарын жүргіземіз деп. Облыс әкімі кездесуде аудан шаруаларына мемлекеттік бағдарламаларды жете түсіндіріп, ұтымды пайдалану жолдарын ортақ талқылауды аудан жауаптыларына жүктеді. Ал балқаштық фермерлер ауыл аманаты жобасын мейлінше игілікке айналдырамыз деп отыр. Құрманжан Қасымжанұлы, Жайдарбек Нұрбек, Жетісу арнасы. Алматы облысында жол сапасына қатысты оқу семинар өтті. Негізгі мақсат автомобиль жолдарын салу, реконструкциялау, жөндеу, жобалау және күтіп ұстау кезіндегі жұмыстардың дұрыс әрі жүйелі жүргізілуіне ықпал ету. Кеңесте автомобиль жолдарын орташа жөндеу барысындағы ведомстволық сараптама жүргізу порталындағы мәселелер талқыланды. Арнайы ұйымдастырылған шараға жергілікті атқарушы органдар, жобалаушы мердігер мекемелер, Қазавтожол ұлттық компаниясының Алматы облысы филиалының өкілдері қатысты. Семинардың жол актив тері сапасының ұлттық орталығы өркілдері жобалаушы мекемелердің ұсыныстары ескеріліп қаралатынын айтты. Орталық аппарат кәсіпкерлері бүкіл Қазақстан бойынша шығып оқу семинарын өткізіп жатыр. Негізі ол оқу семинар бұл керек нәрсе. Біздің сапаға бойынша, жол бойынша, жолды салу үшін қалай салу екен жаңағы мамандықтарды, әкімшілік мамандықтарды кішкене біраз таныстыру деген өзіміздің атымыздан. Адал қызмет, лайықты құрмет. Алматы облысының әкімі Марат Султанғазиев өңірдің аруларын мерекемен құттықтады. Салтанат шараға облыстың аудан қалаларында түрлі салада жемісті еңбек етіп, өңір дамуына өлшеусіз үлес қосып жүрген қыз-келіншектер шақырылған. Толығырақ Айолым Жүрсінғызы баяндайды. Алматы облысының дамуына елеулі үлес қосып жүрген әйелдер жетерлік. Ақпаратқа сүйенсек, өңірдің әртүрлі саласында еңбек етіп жүргендердің 60% нәзік жандар. Көктемнің алғашқы мерекесінде облыс басшысы олардың бірқатарын жинап құттықтады. Облысымызда 370 мыңға жуық әйел әр салада аянбай еңбек етуде. Өңірдің дамуына мол үлес қосып келеді. Қалыптасқан дәстүр бойынша білім, медицина, халықты әлеуметтік қорғау жүйелерін аялы алақанды әйелдерсіз елестету мүмкін емес бүгінге. Бүгінде облысымызда 67 мыңнан астам көпбалалы аналар бар. Олардың 18 мыңнан астамы алтын және күміс алқа иегерлері. Аялы аналарымыз өскелең ұрпақтың бойына адамгершілік құндылықтарды сіңіріп, саналы етіп тәрбиелеуде. Осындай жандар барлық көрсеметке лайық. Салтанатты шарада облыс әкімінің құрмет грамотасы мен алғыс хаты және президент жанындағы әйелдер істері және отбасылық демографиялық саясат жөніндегі ұлттық комиссияның төрағасы Аида Балаеваның алғыс хаты табысталды. Қатарында Кеген ауданының шекара қызметінде 10 жылдан аса еңбек етіп келе жатқан Индира Шоғанбаева бар. Әскери сала өте әйел адамға өте қиын. Мен өзім Райымбек ауданында Нарынқол шекара басқармасының жалғыз қызбын деп өзім де есептеймін. Неше жыл болды мен өзім жалғыз өзім служба етіп келе жатырмын. Өте оңай емес енді. Қыз балаға өте қиын. Бірақ мен бәріне жеңіп, міне Алла қаласа уже зейнеткерлік демалыс маман есен шықсын деп күтіп отырмын. Әрине бұл өте бір керемет мейрам ғой. Әйел адамдардың бәрі күтетін өте бір тамаша керемет күн. Әйел адам халықаралық әйелдер мейрамымен құттықтаймын. Әйел адамға әйел бақытын тілеймін. Зор денсаулық, үлкен бақыт тілеймін. Марапаттау рәсімінен кейін шара концерттік бағдарламамен жалғасты. Онда облыстық Сүйінбай атындағы филармонияның әртіс жігіттері мен эстраданың жұлдыздары өнер көрсетті.
Қымбаттасақтар мен қызгеншектер, шын жүректен сіздерді келіп жеткен кәсіби мерекелеріңізбен құттаймын. Мерекеден мерекеге аман ішін жете беріңіздер, аман жүріңіздер. Аналар, сіздер аман болыңыздар. Ақылда ел өз шаңырағының парасатты ел тұтас халықтың бақыты, расымен де елдің мәртебесі. Қашандасқақ, әсіресе 8 наурыз халықаралық мерекеде бұл сөздің дәлелі екі есеге артатыны сөзсіз. Аяулым Жүрсінқызы, Бекжан Кенжебай, Жетісу телеарнасы, Алматы облысы, Қонаев қаласынан. Жан жылуын әлемге таратқан аналар, олардың орны әр адамзат үшін ерекше. Облыстық жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасының өкілдері және облыстық еңбек мобильділігі орталығының басшысы қарт аналарды мерекемен құттықтады. Гүлшоқтарын табыстап, ардақта жерлерге орамал жапты. Шарапат әлеуметтік қызмет көрсету орталығы мерекеге орай арнайы концерттік бағдарлама даярлаған. Қазыналық арттардың көңілдері жадырап шыға келді. Би билеп, мерекелік атмосфераны сезінді. Арнайы келген қонақтар жылы лебіздерін айтты. Сондай олар осы орталықта еңбек етіп жүрген жандарға алғысын жеткізді. Уважаемые господа, дамы, уважаемые наши бабушки. Құрметті ханымдар, құрметті біздің апаларымыз, біз сіздерді жақсы көреміз. Біз сіздердің арқаларыңызда осы күнге жеттік. Елімізде, отбасымызда болып жатқан жақсылықтың бәріне сіздердің қосқан үлестеріңіз зор. Сіздердің алдарыңызда басымызды иіп алғыс айтамын. Мықты денсаулық, ұзақ ғұмыр тілеймін. Бақытты болыңыздар. Жаныңда жүр жақсы адам. Қарасай ауданында әлеуметтік педагогтар форумы өтті. Оған 55 ұстаз бен ата-ана қамқорлығынсыз қалған 50-ге жуық оқушы қатысты. Мұндағы мақсат әлеуметтік теңсіздіктің алдын алып, балалар үшін қауіпсіз орта құру. Бүгінде әлеуметтік педагогтарға сұраныс жоғары. Әсіресе мектеп бағдарламасында маман жұмысына баса назар аударылады. Аудан көлемінде өткен шара да соның бір дәлел іспетті. Шапағат Сарқытбаеваның ұстаздық жолда еңбек еткеніне 18 жыл. Екі жылдан бері әлеуметтік педагог қызметінде. Бүгінгі жиын мамандар үшін үлкен тәжірибе екенін айтады. Жалпы қоғамда әлеуметтік педагогтардың қызметі өте орасан зор, олар балалармен тікелей жұмыс жасайды. Шараның негізгі мақсаты қоғамда болып жатқан теңсіздіктің алдын алу, яғни біздің балаларымыздың барлығының құқы тең екенін дәлелдеу, сонымен қатар барлық жаңағы өзіміздің ауданындағы барлық әлеуметтік педагогтар осы форумға қатыстырылып отыр, сол әлеуметтік педагогтардың мәртебесін көтеру. Форумның алғашқы бөлімі мергендер мен тапқырлар аялдамасынан басталды. Мұнда оқушылар ойлы қабілеті мен ойыш құрылығын сынға салды. Бұдан кейін ұжым арасындағы байланысын нығайту мақсатында біз біргеміз, берік іргеміз аялдамасына тоқталды. Сондай-ақ сурет әлемі мен ұлттық ойындар алаңы да балаларға ерекше әсер қалдырды. Бүгін біздегі форумда 5 аялдама болды. Маған қатты ұнаған аялдама ол мейірім аялдамасы. Себебі көптеген мұғалімдер өздерінің мейірімдерін оқушыларға білдіріп, өзінің тәттілерімен қуантып жатты. Маған осы жер ойнады, қатты мен тоғыз құмала ойнадым, көптеген ойындар ойнадым, өте жақсы ойындастырды. Бекболат ауылынан келдім, ас ойнау бүкілі ұнады. Бұл қорындар маған өте қатты ұнап жатыр, асық, сурет салу, олар маған қатты ұнады. Егі іске аудандық білім бөлімі мұрындық болған. Басты мақсат – оқушыларға әлеуметтік қолдау көрсете отырып, жайлы орта қалыптастыру. Аға жеті ұйымдастырылған шара алдағы уақытта жалғасатын болады дейді ұйымдастырушылар. Бұл форумның мақсаты бұл балаларға өмірлік жолдама беру, мотивация беру, сондықтан да өткізіліп жатқан іс-шара. Жалпы бізде 240 бала ауданда, бүгінгі күні бізде 50 шақты бала келді, енді әр мектептен алып отырмыз. Сонымен қатар мектеп басшылары әлеуметтік педагогтар. Неге әлеуметтік педагогтар форумы деп атап отырмыз? Өйткені бұл мектепте жаңағы мектеп басшылығы болуы мүмкін, директордың оқу жөніндегі орынбасары болуы мүмкін, барлығының өзінің бір белгілі деңгейде дәрежелері бар. Алайда жаңағы оқушылармен тікелей жұмыс жасайтын, оның әлеуметтік жағын қарайтын әлеуметтік педагогтарды қоғам назарына көрсету. Қарасай ауданында 55 білім ошағы бар. Тиісінше 55 әлеуметтік педагог жұмыс істейді. Олардың әрбірі өскелең ұрпақтың болашағы үшін аянбай еңбек етуде. Шара соңы шәкірт жүрегіне жол тапқан ұстаз атты концерттік бағдарламамен жалғасты. Камила Тынштай, Бекжан Кенжебай, Жетісу телеарнасы, Қарасай ауданынан. Қытай ескі көліктер мен тұрмыстық техниканы жаңасына айырбастау бағдарламасын қолға алды. Ал ақш конгрессмендері TikTok-қа тыйым салу туралы заң жобасын ұсынып жатыр. Әлемдегі өзгерістерге құлақ түрелік.
Халықаралық еңбек ұйымының мәліметінше, әлемде былтыр 207 миллионға жуық адам жұмыссыз ретінде тіркелген. Сол себепті әлем елдері жұмыссыздықты жоюға ерекше ден қойып отыр. Әлемде халықты жұмыспен қамтуда жиі кездесетін мәселенің бірі гендерлік тұрғыдан жалақы айырмашылығы. Австралияда әйелдерге қарағанда ерлердің табысы мол. Зерттеу олардың айлық жалақысын нәзік жандардан 22%-ға артық болатынын көрсетіп отыр. Ал дерекке сүйенсек, елде әйелдер арасында жұмыссыздық 5,4%. Оған көбіне үй шаруасы мен бала күтімнен босай алмауы себеп, дейді мамандар. Билік әр салада әйелдердің үлесін арттыру үшін түрлі шаралар қабылдап отыратынын айтады. Барлық сала бойынша гендерлік жалақы алшақтығы ерлердің пайдасына шешіледі. Ер азаматтар құрылыс, қаржы секторларында көп табыс табады. Кей компанияларда тіпті 30-40 және 50%-ға дейін жетуі мүмкін. Нәзік жандардың да жұмысқа деген ынтасын арттыру үшін еңбек ақы мөлшерін теңестіру қажет. Қытайдың автомобиль, тұрмыстық техника және үй жиһаздары нарығы өте үлкен, бірақ өнімдердің айтарлықтай бөлігі қазірдің өзінде ескірген. Бұл жоғары энергия тұтынуға және айтарлықтай шығындарға келеді. Сонымен қатар бұл өнімдердің кейбіреулері ұзақ уақыт пайдалану салдарынан қауіпсіздікке қауіп төндіреді. 2023 жылы Қытайдағы жаңа көліктердің сатылымы алғаш рет 30 миллион бірліктен асты. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 12%-ға артық. Қытайдағы көлік иелерінің саны 340 миллионға жетті. Бұл көрсеткіш бойынша Қытай әлемде бірінші орында тұр. Тоңасқыш, кір жуғыш машиналар және кондиционер сияқты тұрмыстық техниканың негізгі санаттарының саны 3 миллиард бірліктен асады. Сауда министрлігінің мәліметінше, кейбір тұрмыстық техника 10-20 жылдан астам қолданыста болған. Бұған дейін Қытай Халық Республикасының сауда министрлігі 2024 жылы тұтынуды ынталандыру жылы деп жариялануды ұсынған болатын. АҚШ конгрессмендері TikTok-қа тыйым салу туралы заң жобасын ұсынды. АҚШ-та оған тыйым салу мүмкіндігі қарастырылған заң жүзеге асты. Құжат АҚШ өкілдер палатасының Қытай бойынша таңдау комитетінің сайтында жарияланды. Конгрессмендер компанияға әлеуметтік желіні сатуға 6 ай уақыт береді. Егер бұл орындалмаса, TikTok-ты АҚШ-та таратуға, соның ішінде желілік платформаларда тиісті қосымшаны орнатуға тыйым салынады деп жоспарланған. Комитет төрағасы Майк Галахер және заң жобасының авторлары болып саналады. Олар болашаққа кез келген қарсылас басқаратын қолданбаларға бірдей шараларды қолдануды ұсынады. Қысқа бейнелерді жүктеуге мүмкіндік беретін TikTok әлеуметтік желісі 2017 жылы іске қосылды. Оның халықаралық нұсқасы 2018 жылдың тамызында іске қосылды. Жаһан жаңалықтарын ғаламтор желісінен дайындаған Нұрай Базархан, Жетісу телеарнасы. Елордада жетісулық ақын жазушылар одағының мүшесі Гүлбақыт Қасеннің жаңа кітабының таныстырылымы өтіп, тұсауы кесілді. «Бақыт гүлі» атты жыр жинағы түрік тілінде жарық көріпті. Оған ақынның таңдаулы өлеңдері енген. Алмат Хамит жалғастырсын. Жаңа кітап Ұлттық академиялық кітапханасында таныстырылды. Жыр жинағы қазақ және түрік тілінде. 2023 жылғы 15 желтоқсанда Аланияда тұсауы кесіліп, түрік елінің өңірлеріне таратылыпты. «Бақыт гүлі» кітабында Гүлбақыт ақынның 40-қа жуық өлеңі бар. Аудармашы түрік елінің баспа саласының үздігі Арслан Байрақтың әрі жаңа сипат алған туындының тұсауын зиялы қауым өкілдері мен Жетісудан шыққан сенат депутаттары кесті. Жалпы жинақтағы өлеңдер кәсіби көркем аударма болғандықтан түрік тілінде де нәзіктігін, өзіне тән бояуын жоғалтпаған. Ондағы өлеңдердің тақырыбы негізінен достық, сезім, махаббат жайында. Нәзіктікке толы шығармаға әріптес аға әпкелерімен жиналған қауым жоғары баға берді. Айтуларынша, мұндай өлең жырлардың түркі тілдеріне аударылуы қазақ әдебиетіне қосылған сүбелі үлес. Жаңа айтып жатыр, шығармаларының бірнеше тілдерге аударылып жатуы, оған шын мәнінде қажыр қайрат керек, еңбек керек. Және бұл мемлекеттік қызметтегі азаматтардың өзінің сағаты бәрі санаулы, еркіндікте шамалы, бірақ соған қарамастан өз шығармашылығында ақсатпай, қызметінде ақсатпай өлеңін оқып отырсаңыздар, өлеңде үлкен тағдыр бар. Жетісулық ақынның бұл түрік тіліндегі «Бақыт гүлік» жинағына дейін қырғыз тіліндегі «Күнтұмар, айтұмар» кітабы да жарық көрген. Жалпы алғанда Гүлбақыт Қасеннің «Алуа», «Бақыт гүлі», «Құс қанаты», «Жүрегімнің хаттар» атты жыр жинақтары бар. Оған қоса балалар кітапханасы аясында «Күн дегенім дәу жұлдыз» атты суретті кітабы мемлекеттік қолдаумен шыққан.
ал өлеңдері қырғыз, әзербайжан, түрік, саха, орыс, қытай тілдеріне аударылған. Шығармашылық адам үнемі ізденісінде болуға тиіс қой. Мен болдым, толдым деген күні ол кез келген өнер адам үшін тоқырау болады. Сондықтан алдағы жоспарларды шығармашылық өрістеуді алдағы күндердің еншісіне қалдырайық десе де, менің негізгі аударма жұмысыма түркі тілдеріне байланысты екен. Қазір қырғыз ақындармен тағы да тығыз байланыста жұмыстар жүргізіп жатырмын. Болашақта мүмкін қырғыз тіліндегі сол жақтың белгілі Аида Егенбердиева деген ақын бар, Таштанбек Чакиев деген мықты ақындар бар. Олар менің шығармаларымды аударып жатыр, мен олардыкын аударып жатырмын. Аталмыш кітап ақын Әли Әңкербектің ұсынысымен аударылып, 200 данамен шыққан. Жарық көрген сәттен Түркияның үлкен қалаларында өтетін жәрменкелерге қойылып, оқырманға жол тартыпты. Айта кетейік, шара барысында бас қаланың жастар театрының өнерпаздары мен колледж студенттері ақынның өлеңін оқып, поэзия сүйер қауымға рухани азық сыйлады. Алмат Хамид, Ринат Утеев, Жетісу арнасы, Астана. Қазақстанның әйелдер құрамасы көгалдағы хоккейден орталық Азия чемпионы атанды. Өзбекстанның Әндіжан қаласында өткен жарыста отандастарымыз қарсыластарын айқын басымдылықпен ұтқан, ал ерлер құрамасы қола жүлдеге қол созды. Сонымен қатар боксшыларымыз да лицензиялық турнирде кезекті жеңістеріне жетіп жатыр. Қазір Италияның Буссо Арцицо қаласында былғар қолғап шеберлерінің олимпиадаға лицензиялық турнирі жалғасып жатыр. Жарыстың кезекті күні отандастарымыз арасынан ең бірінші болып рингке Сәкен Бибосынов шықты. Ең жеңіл салмақтағы боксшымыз кениялық Давид Каранджи Мачариямен жолықты. Жекпе-жек 3 раундқа созылды және нәтижесінде төрешілер шешімімен Сәкен жеңімпаз атанды. Артынша оның жеңіс жолын ауыр салмақтағы Айбек Оралбай жалғастырды. 92 келіге дейінгілер арасында өнер көрсететін ұлттық құрама өкілі үндістандық Санджит Санджиттен басым түсті. Айта кетейік, Италиядағы лицензиялық турнирге 6-1 боксшымыз аттанған еді. Барлығы да бірінші кездесулерін сәтті өткізіп, жарысты жалғастыруға мүмкіндік алды. Егер осы қарқында жоғалтпай, жартылай финалға дейін жетсе, Париж Олимпиадасының жолдамасын алады. Рима Волосенко ширек финалға шықты. Бұл күндері Италияда қыздар арасында да жолдама сарапқа салынып жатыр. Онда Римадан өзге тағы 4 қызымыз шаршы алаңға шығады. Буссо Арцицо қаласындағы турнир 11 наурызға дейін жалғасады. Қазақстандық мотокоманда тұңғыш рет әлем чемпионатына қатысады. Мотоцикл мінген жігіттердің айтулы жарысы сәуір айында Франция мен Бельгия және Жапония трассаларында өтеді. Дүниежүзілік додаға іріктеуден іркілмей өтіп, әлемдік рейтингте үздіктер қатарынан көрінген командалар ғана жолдама алады. Қазақстандық клуб сапында жергілікті спортшылардан бөлек чехия азаматтары да бар. Тәжірибелі кіші Карл Пешек пен Дмитрий Прискоко және Мартин Вашулиндер әлем мықтыларымен сайысқа түседі. Жарқын Нұрланұлы, Жетісу телеарнасы. Алматы облысынан келіп түскен ақпараттар легі болса, арнадан алыстамаңыздар.